Мен Бәтиева Сандуғаш Әзімбекқызы, Түрксіб ауданы 185 бөбекжай балабақшасының тәрбиешісімін. Қасиетті қазақтың жеті санымен өзімнің жеті қырымды таныстыруға рұқсат етіңіздер. Мен бір қолыммен әлемді тербетсем, екінші қолыммен бесікті тербеткен анамын. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы. Мен ұстазбын. Дені сау адам табиғаттың ең қымбат жемісі. Мен салауатты өмір салтын ұстанамын. Шығармашылық ұстаз білім мен тәрбиенің бұлағы. Мен шығармашылық тұлғамын. Белгілі бір саланың кілтін ұстаушы тәлімгер. Мен тәлімгермін. Құстың қос қанатындай ата-анаммен тығыз байланыстамын және доспын. Мен Қазақстан Республикасының азаматшасымын және өз отанымның патриотымын. Мен қазақпын, биікпін, байтақ елмін. Қайта тудым өмірге, қайта келдім. Мен мың да бір тірілдім мәңгі өлмеске. Айта бергім келеді, айта бергім.